Қонақтарымыз келіп жайғасып болам дегенше келіп отырған қонақтарымызға құрметтеріне бір әсем әндерімізді, әуендерімізді арнасақ деген жақсы ниетіміз бар. Сол айтқандай, бір жағынан мына келіннің мұрындық апасы болса, өтініш етеміз, қызымызды беташарға дайындайық. Тойдың басы беташармен бастайық. Соңынан жастар тойға жалғастырайық. Той баршаңызға құтты болсын, жұғысты болсын дегендер, қош келдіңіздер. Ал ендіше келген қонақтарымыздың қадамдары құтты, той жұғысты болсын деп, осы күнге жеткізген аяулы ата-аналарымыздың құрметтеріне әдемі әндерімізді қабыл
орларына сыйлы дастарханына мұрат етеміз. Келген қадамдарыңызға үлгілер нұрлар жаусын. Біз сен әндерімізді ары қарай жалғастырамыз. Құлақтарың әнде, ауыздарың дәмде болсын деп осындай әдемі мейрамханамыздың әдемі астарынан, шай суларынан алып отырыңыздар. Тойымызды санаулы минуттардан соң бастайтын боламыз ағайын. Қыз едің бір кезде, шашың ақ бантик байлаған, өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойланам. Өзгеріп кетіпсің бұл күнде, көркіңе көз тастап ойланам. Нұрлы бейнең қандай жарқын, қандай жаның шынармай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай. Жол жатыр шақырып алдыңда, өмір торы сұнып шаттығын, білмеймін ер жетіп қалдың ба, шашыңда ақ бантик жоқ бүгін. Білмеймін ер жетіп қалдың ба, шашыңда ақ бантик жоқ бүгін. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманысың қандай жаның шынармай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай. Жылдардың еркіне бағындым, жылдарға қол создым жан құрбым, белгісін балалық шағыңның, айтшы сені қай жерде қалдырдым. Белгісін балалық шағыңның, айтшы сені қай жерде қалдырдым. Нұрлы бейнең қандай жарқын, арманысың қандай жаның шынармай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай, сен мөлдірсің еркем тау бұлағындай. Бәрекелді ағайын. Енді сыртта тұрған меймандарымызды сондай еліміздің пайызды сарайларының бірі болған Емері Алты атлы тойханамыздың сыйлық орларына жайып тәрізде жайылған той дастарханына мұрат етіп жатырмыз. Бірқатар той меймандарымыз келіп жайғасып болғаннан соң бүгінгі тойымызды бастайық. Тойымызды беташар дәстүрмен бастайық. Мына келіннің мұрындық апасы, апа жеңгелерінен өтініш етеміз. Келіншек тайым болса, беташарға дайындай береміз. Санаулы минуттардан соң бүгінгі тойымызды бастаймыз ағайын. Той қаласын.
Ajayip tanlaurum atar, aldımda köp jollaurum jatar. Talpınaman belenti gözlep yavrey, aqbalımdım baxtımda ezlep yavrey. Maqsedlerim asıgar sağa, aqbalımdım baxtımda ezlep yavrey. Maqsedlerim asıgar sağa. Gül açılgan barsam saylarga, tanıgaman tatlı oylarga. Енді бірісі бар, замана ғой, заманластырған, сондай ықшамластырылған мейрамханамызда. Бірісі айтады, құблаға қарат дейді, ал бірісі айтады, тойға келген қонаққа қарат дейді. Өздеріңізге қолай жағына қаратып алыңыз, бізге фарқы жоқ. Сондықтан да әзір, бірісі былай десе, бірісі былай дейді. Сондықтан да сол қолай шығар, е? Әне, рахмет, әне, стажы бар келдер, ана таяқ ұстаған бала дұрыстап тұр. Жандағы стажы бар келдер, көрсетші беріңіздер. Камил апа, Муслим ағам қайда? Ассаламу алейкум, тойлар оң болсын аға. Ай. Муслим аға, рұқсат па? Тойды бастауға. Камил апа. Енді біздің Муслим ағамыз, Камила апамыз бүгін тойды бастап отырға, тойлар оң болсын. Bir қатар келіп отырған той меймандарымыздың қадамдарына гүлдер, нұрлар жаусын. Біз бүгінгі ата-бабамыздан кетірген үрбәдет дәстүрлеріміздің бірі бет ашар дәстүрін бастандыру алдында тұрмыз. Мұрындық апасы Камила апа, дұрыс па? Мұрындық апа қайда? Арсыз ба? Ой, рахмет. Алсаны жақыннан атерлетіп бүгінгі қуанышты. Бүгінді тойда теңде бөліспеген ағайын туысқандар, дос ұйыралар, қош келіпсіздер. Сыртта тұрған меймандарымызды және де сондай пайызды сарайымыздың той дастұрханына, сыйлық орындарына және де мұрат етеміз. Ал біз бүгінгі тойымыздың ата-баба дәстүрі шаңыраққа келін келген соң келіннің бетін ашу дәстүрі бет ашардан бастандыру алдында тұрмыз. Рұқсат па? Рұқсат болса бастандырайық. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум азиз достар, қадырдан той мейманлары, заманластар. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум ханымлар мен мырзалар. Бүгін міне сіздің менен біз ажайып қуаныш үстінде. Сондай еліміздің пайызды сарайлардың бірі болған Эмералд атлы тойханамызда дидар несіп көрісіп отырмыз.
Ол да болса сондай елімізге белгілі болған шаңырақларымыздың бірі біздің өзіміздің ағамыз Муслим ағамыз Камиладай анамыздың шаңырағында үлкен қуаныш, үлкен шадияна тойлар басталып жатырды. Ол да болса ұлды ұяға, қызды қияға қондыру бақытына миясар болып, ұлымызды үйлендіріп, ел халқымызға сондай пайызлы сарайларымыздың бірі Емералд атлы тойханамызға кеңінен дастархан жайып, бүгін ұлы той, бүгін шадияна тойларды бастандырып жатырды. Әлайым бастап атқан тойлары тойғаласын келген, енді келетін меймандарымыздың қадемлеріне гүлдер, нұрлар жауғай. Әр бір шаңыраққа осындай ұлды ұяға, қызды қияға қондыру бақытын несіп айласын деген жақсы ниет, жақсы тілеклеріміз мол. Енді мына екі ауара сөздерді сәл қысқартып, бет ашар дәстүрін тыңласа қалай болады деген ұсыныстар бар. Той иелері атынан суретке түсіп алыңыздар. Ой, әне бүгінгі тойдан естелікке суретке түсіп алыңыздар. Ал енді мына бүгінгі түсіп атырған келінге азырақ ақыл насият сөздеріміз бар. Сол насият сөздерден бүгінгі бет ашар дәстүрімізді бастандырамыз. Енең шашу-шашуда, біздің Камила анам шашу-шашуда, дариядай кеулі тасуда. Келін келді деген соң, бақыт келді деген соң, кел тұрман келіншек, бетіңізді ашуға. Жаман жерің болмағай, жарқын жүзің солмағай, иіліп түскен есігің қасла қапа қылмағай. Қазанда майың қайнағай, құманда шайың қайнағай, бақтың күліп мұдамы, төрінде бөбек ойнағай. Төрінде бөбек ойнағай. Әй, рахмет. Ана қапталындағы орамалы жоқта стаж жоқ десем, қайта орамалы бар да стаж жоқ болып шықты ғой. Қау мына дауыстарым созылған вақытлар иілдірің ана жаңа түскен келінді. Әй, рахмет. Заманымыздың сондай бет ашар дәстүрлеріне көз тимесін. Заманымыздың сондай бет ашар дәстүрлеріне көз тимесін. Сымбатыңа қарасам, қадды қаумет бойыңыз, бойыңызға лауық, ақыл менен ойыңыз, уайым менен қайғыны, кеуілден бүгін жойыңыз, бүгін тойға келіпті, мына қара бүгін тойға келіпті, алысы менен жақыннан, қуаныш менен қайғыны теңдей бөліп алысқан, тегін емес бірақ бұл, әммес сен сынап тұр, қалай екен Камиланың келіні деп, ана қара ана жерде бет ашарды тыңламай, бір апаларым бір-бірінен сорап тұр. Бойсынып халықтың салтына, ибе сақлап тартына, жиналып келген мына қара қалпақ халқыңа, жұп тәжімайлен келіншек, жұп тәжімайлен келіншек. Ай, рахмет. Мынау тұрған босаған әзірлей пірлер жасаған, қастерлеп қызмет ете бер, бақыт інам етер саған, алтын босағаны иіліп, жұп тәжім әйлен келіншек, жұп тәжім әйлен келілер. Ал көп сөзді біз қояйық, күтіп қалды қалайық. Бүгін тойға келген ағайын, ұсындайда сіздердің кеулеріңізді табайын. Тегін емес бірақ бұл, әммесі сені сынап тұр. Ақыл насият сөздерді қысқартып, сәлемнамаға қашан өтеді деп, ана жерде бір ағаларым, апаларым бір-бірінен сұрап тұр. Бойсынып халықтың салтына, ибе сақлап тартына, осы айтқан насият сөздердің бақытына, және бір жұп сәлем айлен келділер. Ал Камила апа насият сөздерді қысқартамыз, закончили. Әзіргі заманауи келілерге насият бере берсек те жақпаймыз. Қалай берсін мына қалған ақыл насият сөздерді мына қара біздің красавица Камила апам бар. Біздің Камила апам да бір уақытлар келін болған, солай ма? Ене көрген, енеден ақыл алған, бүгілігі қаһарман ана Камила анамнан алады. Тойларыңыз оң болсын. Ал енді біз ақыл насият сөздерді қысқартып, сәлемнамамыздың өтсек, сәлемнамамыздың басында хабарыңыз бар. Арамыздан өткен мархума аталарымыз, апаларымыздан бастаймыз. Мархумаларды бір яд еткен уақытта сәл тыныштықты сақласақ қандай жақсы болады. Мархумат. Ең әуелі сөз басы, қожалықтың жол басы. Қанша жылдар өтсе де яттан кетпес сұғласы.
Атаңның да атасы, енеңнің де енесі. Сіздердей жас саулатлар, сол күжімнің шақасы. Марқұм осы жерде үлкен енеңіздің анасы Зүлпия атлы анамыздың рухларын шадайлып, өз алдына және де жұп сәлемет келіншек, жұп сәлемет келіншек. О, жүрің, жүрің, жүрің деп, тойларда ойнап күлің деп, егер Мәдинадай анам болғанда, жүрер еді-ау ақлық келінім бүгін келді деп. Рухлары шат болғай, олар бүгін яд болғай, Мәдинадай үлкен енеңіздің рухларын шадайлеп, өз алдына және де жұп сәлемет келіншек. Со, біздің атлары аталған Зүлфиядай, Мәдинадай үлкен енелеріміздің жолларын берсін. Ал, о, ялғаншы, ялғаншы, алдайды кен алғаншы, ялғаншы пәни дүнияда бенденікі жасамақ. Және де марқұм қайныңыздың әкесі Парақат ағамыз, қала берсе жезделері Асылбек аға, Рашид аға, ағаларымыз Фархат, Бахрам, Руслан, Рустам, Руслан, Мұрат, Ахмет, Камил атлы аты шыққан үлкен атамыз Парақат ағамыздың жезделері Асылбек, Рашид, ағаларымыз Фархат, Бахрам, Руслан, Рустем, Руслан, Мұрат, Ахмет, Камил атлы мархум ағаларымыз, аталарымыздың рухларына және де жұп тәжімәйлен келдер. Бұл дүния екі берілмес, бұл дүния екі берілмес, қарап тұрсам келіншек. Муслим ағамыздың ажапалары, солай ма? Ажапалары Люда ажапам, Зүлпия ажапамда көрінбес. Және де жеңгелері Гүлфия, Құрбанай, біздің Камила апамыздың дайы ағалары Сұлтан аға, Махмуд аға, Зейнеп ағамызда көрінбес. Енеңіздің ағалары Тайыр аға, Сұлтанбек атлы аты шыққан. Қайын атаңыздың ажапалары, жеңгелері, қайненеңіздің дайы ағалары, ажағаларының рухларын шадайлеп, кем болмассыз қарағым, 4 мәрте сәлемет келіншек. Рахмет. Ал енді сұндай қуанышта арамыздан өткен ата-аналарымызды, жақыларымызды бір яд етіп, кеуілеріңізді жібіткен болсақ, үзір сұраймыз. Ізінде бар оңалар дегендей, міне біздің Муслим ағамыз, Камиладай анамыз ұлды үйлендіріп, ел халқымызға үлкен той бастабадыр, бастабатқан тойларға ұласын дейміз. Ана қапталында стаж бар келілер, келінің жағдайы жақсы ма? Хабар алып тұрмын. Бағана келін бар еді, ішінде деп жүрмейік әйтеуір. Ай, рахмет. Ал енді сәлемнамамызды ары қарай жалғастырамыз. Сәлемнамамыздың басында сыйлы қонақларымыздан бастап, жасы үлкенлерден бастап жаздырған тойымыздың сыйлы мейманы үлкен ана ханымыз, елге белгілі, елімізге қанша жылдар қызмет еткен Өзбекстан заслуженный гинеколог Гоздрап апамыз Сапаргүл атты үлкен апамызды құрметлеп, өз алдына және де жұп сәлем бергеншек. Сапаргүл апамызға жұп сәлем кетті. Сапаргүл апа, сау болыңыз. Алдымызда сұндай шәкірт тәуірлаудан, сұндай келілерге пәтер беруден шаршамағайсыз. Ал енді мына Муслим ағамыздың әкесі дейді, Марат ағамыз қайда, бар ма? Марат аға бар ма? Құдалықта ма? Ал бүгін ақлық келін сүйдім деп, ақлық келін сүйдім деп, біздің Марат ағам, қандай болып кетті? Марат ағам қуанып жүр. Қайын атаңыз, үлкен қайын атаңыз, Марат атлы үлкен атамыздың құрметлеп, өз алдына жұп сәлем бергеншек. Жездесі Илхам, ағасы Тахир аға, Парақат аға, ағасы Махмуд ағаларды құрметлеп, өз алдына және де жұп сәлем бергеншек. Біздің Муслим ағамыздың әкесі Марат аға, қала берсе ағаларын. Ал және де Муслим ағамыздың Алматыдан апасы Райапа дейді ғой. Райапам келді ме Алматыдан? Алматыда ма я?
Солай ма? Яқшы. Монитордан поздрать ете ма? Яқшы. Біздің жаңа Каспий Голдты жазып берейін ба? Қазір сәлем бердіреміз. Қандай қыламыз, иә? Муслимаға өзің саласам ба? Ой, Муслимаған біреудің тойында жүргендей болып жүр ғой. Ал біздің Муслим ағамыздың туған туысқанлары көпшілік көз түймесін. Алматыдағы апасы Рай апамды құрметлеп, жеңгесі Асия жеңше, ой, қарындасы Света, інілері Артур, Тимур, келінері, күйеу баласы Максим атлы аты шыққан Алматыдағы Рай апама, жеңгелерге, інілерге, қарындаслар, күйеу балаларға және де жүр сәлем айлен келіншек ай. Бай, апажан ай. Апажан, кімнің атынан бұл? Кімнің атынан? Кім? Ой, Рай апама? Ой, Рай апаға сәлем айт. Рай апаға сәлем айт. 50 мың теңгеге салдым деп айтшы, сізге өзіне тастап береді. Яқшы, рахмет, сау болыңыз. Ал енді сәлемнамамызды Муслим ағамыздың апалары туысқаның болса қандай жақсы ұсындайды, керегі жетпес жерін жеткізіп қол көмегін беретін Муслим ағамыздың апалары көз түймесін баршылық. Амина апа, кім? Надежда Жаман, Діларам апа, жеңгелері Сұлухан, солай ма? Ой, Пируз апа, Сани апа, Оля апа, Мұхаббат атлы аты шыққан қайын атаңыздың апаларының пайына және де жүр сәлем айлен келдірей. Муслим ағамыздың інілері, қайын атаңыздың інілері Икрам, Рустам, Шухрат, Азат, Азамат, Тимур, келілері Азиза, Жұлдыз, Зерина, Зарина ма, Зерина ма? Бибнас, аты шыққан қайын атаңыздың інілері келілердің атына өз алдына және де жүр сәлеметін келілер. Қайын атаңыздың қарындаслары, ой, көз тимесін туған туысқалларға. Қайын атаңыздың туысқаллары, қарындаслары Камила, Наргиз. Неше адамның атын шығарды? Неше адамның атынан қаяқта олар? Қазақстанда ма? Отырып па? Өзім ақ баратын емін ғой, сонша адам болғанда. Рахмет. Сіздің атыңыз кім? Диля, толық аты? Діларам апама, мұнақ неше рет кеп жүрмен деп атқан Діларам апама және бұл жүр сәлем айлы келіншек. Діларам апа және келесің қоя? Сумканы яқтаға қойды ма? Рахмет. Әртіс халқына бірді берсеңіз, Алла тағала мың қылып қайтарсын. Сондай ұлларыңыздың, қызларыңыздың тойларында қайтсын. Ал енді біздің қайырлы кеп қалдық. Ой, міне Діларам апа. Ал қайын атаңыздың қарындасларын айттық қой. Солай ма? Енді айтамыз ба? Камила, Наргиз, Ділназ, Ділбар, Сайора, күйеу балалар Руслан, Оразбай, Азиз, Манас, Сағиддин атлы аты шыққан қайын атаңыздың қарындаслары күйеу балаларының өз алдына және де сәлем айлен келіншек. Қайын атаңыздың үлкен электросет коллектив жамааты құрметіне және де өз алдына жүр сәлем бер келіншек. Электросет грес жамаат, солай ма? Үлкен дейді ғой, үлкен, кішісі де бар ма? Ал қыдырып ауыл аймақты бүгінгі қосылып атырған жастарға Муслим ағам менен Камила анам ойласып отырып мыналарға мұрындық ата ене сайлапты. Бұларда екінші ата анаңыз, мұрындық атаңыз Мәткәрім атлы мұрындық атаңды құрметлеп, Камиладай мұрындық анаңды құрметлеп, өз алдына және де 4 мәрте сәлемет келіншек. Мәткәрім ағайда? Қазақстанда ма? Рахмет, сәлем айт. Әйтеуір 2-10 мың салып жатыр. Ал енді ер жігіттің үш жұрты болса, ішінде әзілді әкекті көтеретін, тойды қыздыратын нағашы деген жұрт бар. Қайын енеңіздің туған туысқалары, біздің Камила анамыздың ағалары, інілері деп қойыпты міне. Мұрат, Мақсет, Теңел, Сапарбай, кім? Дүйсенбай ма? Ой. Ислам, Арслан аға, жезделері Бахрам, Сипаддин, Тазабай, Маханбай, Нұрлыбек, апалары Нияз апа,
Gülnar apa, Nazir apa, Yıldız apa, Kunduz, Dilaram apa, Kamil apa, Malik apa, jengileri Roza, Safargül, Firuza, Zavri, Makbal, Savli, Gülcahan, singilleri hem kuyov balları, Rano Bakirge, İkram menen Gülmira, eneleri hem kellerini. Oy, mınау бәрі. Махамбет десе дұрыстап айтсаң. Қаяқтан Махамбет? Мен жазғанды оқимын ғой мен. Махамбет дедім ғой. Не дедім? Махамбай дедім. Махамбай дедім ба? Ал Махамбай емес Махамбетке өз алдына және де жұп сәлем бергеншек ай. Сол атымды ал жастырады деп ағам Махамбет ағамды шашта қалмаған. Рахмет, әзіл ғой. Махамбет аға тойлар оң болсын. Ал аты шыққан ұсы нағашы жұрт ағаларға, апаларға өз алдына және де баршылыққа 4 мәрте сәлемет келіншек. Ой, рахмет. Камил апа туысқандар ауылда қоя? Бар ма әйтеуір? Бар болса болды. Ал енді мына інілер, сіңілер дейді ғой біздің Камил апаң ғой, дұрыс па? Замир менен Малика, Құдрат менен Эльвира, Алеш менен Умида ма? Умира болып кеткен бұл. Бақтияр менен Бануға, Көззал Үтір, Тұрсынай, Зивар, Фарида, Мадияр мен Айнұрға, Октам, Жамшит па мынау? Құршитқа, Анвар, Рамазан, Нұрлыбек, Сардар, аты шыққан сіңіл һәм күйеу балаларға, інілерге өз алдына және де жұп сәлем бергеншек ай. Қайын енеңіздің бөлелері, жақын екен күйлері. Бүгін тойға келіпті. Марат аға мен Марат аға Әлімбай ма? Ойбай, мына Камил апа кім жазды? Мына біраз жаздырып қойып па? Біздің Сапаргүл апаға жаздырмадың ба? Гинеколог. Камил аға, Полат аға, Қали дейді, дұрыс па? Жеңіс, Кеңес, Байрам, Дамир, Замир һәм олардың жұбайлар дейді. Жұбайлардың аты жоқ па? Һәм олардың жұбайларына Бөле апан, Назира, Нағима, Гүлнара аты шыққан ұсы бәрі бөлелердің пайына және де жұп сәлеметтің келіншек ай. Қайын-енеңіздің коллективі Респольница һәм район врачларына Хәкімбай ағаға өз алдына және де жұп сәлем бергеншек. Қайын-енеңіздің коллективі Респольница коллективі һәм де район врачларына медицина тарауындағы аянбай қызмет етіп атырған бәршем медиклерге жұп сәлем бергеншек. Илайым үсім медиклерге ісім сүспегей. Бірақ жұмысларды табыстар болғай деп қоямыз арасында. Камила анамыз, Муслима анамыздың қоңсылары, алыстағы ағайыннан жақындағы қоңсың артық. Қоңсыларды айтайын. Общий ма? Общий бір сәлем екен ғой. Қоңсылы қобаларға общий жұп сәлем бергеншек. Бір сәлемнен Құдай сақласын. Азиздің інілері, ой, Нұрсұлтан, Алихан, Асадбек, Арлан, ой, мынау қандай аттар өзіні? Арманға ма? Рамазан, Милана, оны бекеш болып кетті ма? Азиздің жоралары, Кореядағы Гриша ма, Груша ма? Ой, мынау Бахрам, Тима, Муса, аты шыққан Гриша деп отырман ғой енді. Тек сұрақ қойып отырмады не қылдар екен деп. Толық атыма деп. Кореяда ма елі келді ме? Кореядағы Гришаға өз алдына және де жұп сәлемет келіншек. Қайынлерің ажағам қыз алды деп, Азиз ажағам қыз алды деп, бізге де кезек қалды деп. Тайырлан жүрген қайынлер Нұрсұлтан, Алихан, Асадбек. Түсінбедім. Рамазанға, Милана аты шыққан ұсы қайынлерге өз алдына және де жұп сәлем бергеншек. Ойбай, мына парнойға түскендей болдым ғой мына. Болды ма? Қалып кеткендер жоқ па? Қалып кеткендер общий, қалып кеткендер бірінші этажда отыр дейді. Кірген жерде. Милана, Ариана ма? Алияна ма? Алия ма? Алия деген көрмедім ғой. Атларыңыз қайымы деген. Аты шыққан екі бекеш ба? Екі бекешке өз алдына жұп сәлем бергеншек.
Ал иінінде бар камерасы ертең естелік қалдыратын оператор жігітлерге, фотогруп жігітлерге, ұсындай еліміздің пайызды сарайларының бірі, қызметімізде Эмералд атлы тойханамыздың администрация жәмәтіне. Атына Бекеш. Бекеш ба? Сәлеміңнен ауызса, маған да бір жұп сәлем бергеліншек. Олма қап кеткелдер жоқ қоя? Жоқ ба? Қайдам де? Біреудің тойында жүргендей болып жүр ғой. Мошы екен. Ал, мына келінің бетін ашайық. Келіңіз. Мұрындық апа. Сіз ашасыз ба, сіз ашасыз ба? Қайын енеңіздің ашпай тұр. Ашпай тұр. Мына екеуі қапталға далаға шыққанша асып тұр мына самалға. Біздің қайын енеңіз Камила анамыздың группалас достары Қалегет көлікті. Біздің Камила анамыздың группаластары бүгін биологлар тойханамызға келіпті. Қайын енеңіздің группалас достарына, биологларға өз алдына жұп сәлем бергеншек. Тағын қалды. Айтып тұра берем, химиолог, гинеколог кете береміз бізде. Жазу шарт емес, общий. Кім? Екеуіңіздің де атыңыз Камила. Ойласып алың, бір жерде мұрындық апа ашады, бір жерде енесі ашады. Енесі аша қойсын, енесі ашсын. Қане, мархамат. Bir шапала құрайық. Бүгінгі Камила анамыздың келінің беті ашылу алдында тұрыпты. Камиланың группаласы. Камиланың? Биологлар ма? Алып атқан жоқ, салып атты. Биологлар өзі алмайды, салады. Рахмет, биологлар. Лайым, абайла, прическаны бұзып алма. Прическаны бұзып алма. Астен. Мынаны шешейік енді. Мынерді шеш. Мынерді шеш. Мына екеуін айыр жібер. Мына кімге? Yerinin kızıl pamada suyup alsam bolama. Kelbeleyik şagala, şalala, lalala. Басқаларға қарама, бақытың деп шамала. Билет бізді тамада, оу тамада. Ей, келін керек мамаға. Ал енді келіңіз, мына ақжаулықты беріп тұрыңыз. Рахмет. Мына жерде Асия апа, Жұмабек апа, солай ма? Екі апам ортаға келейікші. Ұстаздары, біздің Камила апамыздың ұстаздары. Камила апама беріп тұрың. Екі апаны ортаға мұрат етейік. Өтініш шақыласып келейікші ортаға. Келің. Ұстаздар аман болсын дегенде бір шапала құрып қойыңызлар. Біздің мына Асия апам менің Жұмабек апам, солай ма? Екі апаны ортаға шақырып атыпты деп қайран қалмаңыз. Бұл екі апаға біздің Камила анамның арнайы тойдан сыйы бар, сауғасы бар. Соны сіздердің көз алдыларыңызда ортада табыстайым деген жақсы ниеті бар. Солай ма? Рахмет. Мұрындық апасы ма? Мұрындық апасының заты екен, яқшы. Камила дедім ғой. Ал, ассаламалейкум, қош келіпсіздер. Мына ұстазларыңыз, тойлар оң болсын сіздердің, мына бүгінгі түсіп атқан келінге жолларын берсін. Аумин. Мына мұрындық апасы Камиланың атынан, солай ма? Не қылдейді? Тағы да бір жүзік бар, кімге бол? Бай, бәр жер алтын базар болып кетті ғой. Болды ма? Кімге тапсырайық? Тұра бермейік, мына той тамын болып болмасын, тапсың. Ал, Камила апа тапсырың. Кімге бересіз? Берің. Болмаса маған берің. Ойнабайдам, мен тақпаймын. Таққан, шаққыластырайық. Мына жастар тойынан бастауымыз керек. Ой, рахмет, бір шапала құрып қойыңыз. Қолын көтер қой. Біріңізге, біріңізге. Ой, рахмет. Болды ма? Рахмет. Ал, патияларыңызды беріңіз. Сен әуел бер бақ. Мына тойларың соң болсын. Муслим менен Камила екеуін мұны баласын үйлендіріп, өздерінің вазифаларын істеп жатыр екен. Құдайым 2 жас бақытлы болсын. Қызмет екі жаққа теңдей берсін. Құдайым келілері бір жақсы, бір көшелерінің бір ең азамат жақсы келілері болып кетсін.
Камиля менен Муслимди құттықтаймын. Баласын үйлендіріп атырыпты. Аха, 2 жас жақсы күндері, жақсы асырде, жақсы бақарда үйленісіп атыр екен. Бақытлы болсынлар, өмірлі болсын, бала шағалы болсын. 2 жақ ата-анаға дұрыс қызмет етсін. Елімізге атағы шығатындай мерімлі келін, мерімлі бала өсіп өнсін. Как это говорят, ствол один, корни много деп, бала шағалы болып, Камиляны жұмыстан алып үйде отырғызсын. Бала баққызып. Ауа, надо было самой сказать. Енді, сен айтып қойдың ау. Вот перебила меня теперь это. Елімізде парақатшылық болсын, дүниямызда тыныштық болсын. Енді тілегіміз барлық елдің адамлардың тілегі шығар. Дарияларымызға су келіп, қарақалпақтарымыз гүлленіп кетсін. Бұлардың үйінде де бақыт, тыныштық, баракатшылық, мейірбан, шауқатлық менен жасауға насип болсын. Амин. Екі апаларымызды орынға бірат етейік. Рахмет. Бриллиант алтын жүзіктеріңіз құтты болсын. Ал енді мына таяқ ұстаған бала атын кім? Фазылбек. Асылбек. Асылбек ба? Кім ба? Фазылбек. Фазылбек. Таяқ ұстаған бала Фазылбек қайының болады. Үсіп қайын кел, және бір жұп сәлем еткелінше. Жүретін қызың бар ма? Жүретін қызың бар ма? Жоқ па? Апаң бар ма? Мінерде бір жүзік бар, жаңа мұрындық апа қайда? Өкпелеп кет қалмады ма? Мұрындық апа, мына жүзік кімге бересің? Әзір кімге? Солай ма? Кімге берейін? Айт. Мына балаға дейді ғой. Мен орынға мені ұстап тұр едім ғой, оны жүзік беретін болғанда. Бет ашқанға қарағанда таяқ ұстағанның өтіп кетті ме, не өтіп кетті деймін ба? Мынау жүзік, жүзік қызыңа өтіп кетпесін, яшы ма? Мына материалды жүзікті апаңа апарып бер. Бүгін бет аштың, яшы ма? Ал мына Камиля апа, мына келініңіздің бетіндегі ақ жаулық. Құдай қалесе жақсы ниет қылайық. Алла тағала бұйырып, Алла тағала несіп еткен күні осы келініңізден қошқардай егіз ақылық сүйгейсіз. Егіз ақылық сүйгейсіз. Осы егіз ақылықты, осы ақ жаулыққа орап, роддомнан өзім алып шыққаймын деп, жақсы ниетке үйде ана залда сервант бар ғой, серванттың. Көрдім, күшті екен. Соның төріне алып қой. Ау мен деп ыржиып тұра бермеймін, бағана жүзік па, бір зат жоқ па? Қадесі бар дей жағадым, ойнап айтам, қолыңдағын берме. Ал мына қазір, мына келініміздің айдай жамалын ашып, маңлайынан 3 мәрте сүйікші. Ана жерде ана бет ашар тыңламай отқанларға қараса көре алмай. Камиля қалай келінін жақсы көреткен көрейік деп отырыпты. Маңлайынан 3 рет сүйдеймін. Ойбай, мына Камиля апаға не болды? Кетті. Ал. Үшінші қайда? Үшінші. Сүймедім. Сүй. Үшіншісін сүй. Рахмет. Ал, тоқтар. Ай, қайқы бар тұсылар, ай. Бұны зорда тұрғы бәрі. Менен беспетер асықсы бұлар. Ал, келіншегі сумен бетің ашылды. Дүз десе бен біздің Муслим ағам Камиладай анамның шаңырағына шашылды. Ал, шагом марш турға көкінеға дейін ба. Рахмет, жастар сейіліне тайланамыз. Бүгін сұндай шаңырақта келініздің бет ашылды. Енді келген той меймандарға санаулы минуттардан соң жастар тойын бастайды. Жастар тайын тұрамыз. Сұғыстан соң бүгінгі тойымыздың жастар тойына нәубет береміз. Ей, хоп! Бұл қандай қарас, сұлусың талас, көпшілікке жаққан арусың сырлас. Бұл қандай қарас, сұлусың талас, көпшілікке жаққан арусың сырлас. Күлгенің сұлу, жүрекке жылу, гүлімдей жайна, жанымда ару. Күлгенің сұлу, жүрекке жылу,
Ғашықтың сенші, көзіңнен көрші, мендегі сезім сөнбеші келші. Ғашықтың сенші, көзіңнен көрші, мендегі сезім сөнбеші келші. Күлгенің сұлу, жүрекке жылу, гүлімдей жайна, жанымда ару. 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 Саламат болыңдар, ажайып қосылар барша бүгінгі той меймандар